Вы еле-еле еще убрали вот этот вот забор. Мы просим вас быть зорно дел по фальсификации документов. Құрылышымыстары жүргізіліп жатқаны мына жертөле Құрманғазы көшесінің нөмірі 123-ші үй тұрғындарының құтын қашырып қытығыда теген. Бұл да осыдан 2 жыл бұрын басталыпты. Ол кезде Шөлген есімді мырза осы жертөленің бір бөлігін терезеге дейінгі аумағын ғана жалғалған. Маңайына дуал орнатып құрылысшыларды өз жұмыстарына кіріскен. Қолдарында нақты құжаты болмаған соң Шөлген мырза пәтер иелерінің астүстіне түсіп иландырып та көрген. Bir kelisimge gelu maqsatında aqsha da sunğan görinet. Degenmen turğındardın qarsılığını eskerip päter iyeleri kooperativi quruluş jürgizuge 2 jıl burun tıyım salğan. Biyıl biräudin menşigine qol salıp dittegene jete almağan ol jer tölenin qojayını atanıpta. Turğındardın aşuğın tuğızğan da osı. В этом году Шульгин присылает. Быйыл ол енді бізге інісін жібере бастады. Ол бізді көндіруден жалықпады, бізді әбден танып алған. Қандай көлікке отыратынымызды, жұмысқа қашан барып, қашан қайтатынымызды біледі. Аңдуды да шығарған, тіпті қорқа бастадық. Документ с нашими подписями. Біздің келісімімізді беретін құлдарымызды қойылған құжаттар талап еткенде бізге оны ешкім көрсетпеді. Естігеніміз құжат бар, бірақ қалай жасалғаны белгісіз. Кезінде біз шатырға байланысты жиналыс өткізген едік. Сол кезде құлдарымызды қойған болатынбыз. Олар соған ұқсатып жалған істеген, немесе құлдарды тексеріп шығу керек. Өйткені пәтер жалдаушылар көп. На балкон, входную группу жасаса онда бұл зал ар жағы. Бітеп шығып, опырылады, мына жерде фундамент. Қалай сонда мына жаққа қарай машина кіретін входной группа жасаймыз деп отыр. Пәтер иелерінің айтуы бойынша жертөлеге құрылыс жұмыстарын жүргізуге олар рұқсат бермеген. 9 балдық сейсмикалық аумақтың іргетасын бұзса, үй опырылып құлайды ау деп алаңдайды тұрғындар. Яғни бұл жұмыстар құрылыс норма талаптарына сәйкес келмейді. Дегенмен тиісті орындар жұмыс жүргізуге рұқсат берген. На основании договора тапсырыс беруші Шулгин мен бас мердігер Авеслайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің келісімшарттарының негізінде жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Сәулет құрылыс бақылау департаменті, тазалық індетті қадағалау станциясы және басқа да тиісті орындардың рұқсатымен жүргізілуде. Тұрғындардың шағымын жерге тастамай Алмалы ауданына қарасты коммуналдық шаруашылық бөлімінің бастығы келіп жағдайды өз көзімен көрді. Ол құрылыс жұмыстарын жүргізуді тоқтата тұруға пәрмен берді. Газға рұқсатты берердің алдында тұрғындардың жалпы жиналысының хаттамасы 3-тен 2-сі болу керек. Сондықтан қазір жұмыстардың бәрі тоқтатылған. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар. Түстен кейін комиссияны тексеріледі. Газға келеді, құзыретті орган. Газға келеді, және әкімшілікпен тексереміз. Ресми өкіл тұрғындарды сабырлыққа шақырып, бұл істің ақ қарасын анықтауға уәде етті. Тұрғындармен болатын жиынды сенбі күні өткізуді жоспарлап қойды. Сол кезде күрмеуі қиын күрделі мәселенің шешімі белгілі болмақ. Қайырбек Жайлыбекұлы, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.